Тұрмын. Видеоға түсіріп жатырмын. Міне, Маруан апамыз қолөнерін бізге үйретіп жатыр. Ендігі келген пенделерге. Міне, мына кісі, қай жақтан келдіңіз сіз? Атыраудан. Атыраудан келді. Есімі Гүлнар. Гүлнар апамыз бұл. Бірінші істеген енді. Міне, Эльмира апамызға мақтанып көрсетіп қояйық деп жатырмыз. Мына Маруан апамыз міне үйретіп, басына міне мынандай малақай шапка жасап алды Гүлнар апамыз. Тақия. Желеп басы. Осыны киіп жүрсіз енді? Ақпарат жақсы аласың. Жоқ, бүгін жаңа істеді. А, жаңа істеп отыр ма? Енді киемін. Енді киесің ба? Міне, Маруан апамыздың Эльмираға рахмет, міне. Жалғастырып жатырмын сенің ісіңді. Ары қарай та алып кетіп жұмыс, міне, үйреткізіп жатырмыз. Үйретіп жатыр. Міне, маған мына біріншісі дайын, иә, міне, байпақ. Мынау да міне, Назгүл деген Інім істеп жатырмын. келіншек. Бұл кісі де міне үйренгісі келіп қарап отыр. Аққу бұл кісі жетеленіп жатыр. Бұл кісі Раушан тәтенің шәкірті. Бұл кісі де міне жетеленіп жатыр. Үйреніп жатырмыз. Оператор енді өзіңіздің ініңіз Асылбек. Сәлем. Мынау артымызда, артымызда. Ей, бұл Эльмираға ғой. Бізді қосса кетесіз, әйелдер. Мен оператор отырмын жерде енді. Көрсетіп осы апамыздың несін, істеп жатқан өнерін. Міне, тамаша. Менің аяғыма міне видеоға түсірген үшін осындай міне байпақ беріп жатыр. Ал, жарайды, видеоны тоқтатамын.